келдің Мұхтар досым жалағашқа, мен сені бұл сөзіммен қайрамақпын. Сен күтіп аладау, сен күтіп аладау деп ең бірінші мен келдім бұлай тұсқа, баласы болмасам да байман аттың. Сен күтіп аладау деп ызбандасам, Алматы шаһарынан сайрап аттың. Видео ызбанықпен сөйлескенде жанымда жігіттермен жайнап аттың. Алдыңа неше түрлі сусын қойып, свежий шашлыкты шайнап аттың. Бағандықты басыңды ауыртпадың, не іштім, қайда бардым, қайда жаттым. Бір адыс күріш емес бір кесесін, қайдан тауып жеймін деп ойлап аттым. Сен күтіп алады ғой деген оймен азауқат мәселесін сайламақпын. Жалағашқа кеп тұрып мына саған қош келдің айдамын деп ойламақпын. Айнар, сондықтан ол жағында ары көрмейміз. Мен келсем де берерің сол тамақ қой, ешкімге жеке шайнаптан бермейміз. Сендердің өлшемдерің қызық екен, өзіміз не жесек те жаймен жейміз. Қанша жерге мейман боп барып жүрміз, тапсай секілді тапсынып бәлденбейміз. Көңілдің шоқтығына қарамасақ, көженің жоқтығына мән бермейміз. Айқай, ай-ай. Құлықтап жүргеннен соң ұлт өнерің, бәріміз ішіндеміз бір кеменің. Келе алмай қалғанымды енді айтайын, арқама қандай міндет тіркегенің. 95 жасқа толды әбжәмілдей, кешегі дүр жазушы дүр кемелім. Жақсы жайсаң жиналды Алматыға, басына жиналғандай күлдөбенің. Облыс әкімімен мен де бардым, болған соң арнап айтып жыр төгерім. Сен түгіл жүкеңді де күте алмадың, апамменен білсең де бір келерің. Бәукең мен жәкеңдер де ренжімеді, түсініп берді маған шын көмегін. Осынын ғана білдім, осыны айтып күліп сөйлеп алдыма күл төгерін. Шаха деп саған жүгіріп кететіндей, ортасын тастай қашып кіл төренің. 95 жасқа келіп той жасаған әбжәмілден неше жас үлкен едің? Айқай, ай-ай. Айттың ау айтысымды қыздырмақ па, еліріп енді олай тізген қақ па? Салмақ үлкен адам демес, ең бірінші жас үлкенді сыйлайды біздің жақта. Бел баласы болсаң да кер ақылдың, күшіңді аңдап алмай неге ақылдың? Мұжамын еземін деп айта берме, шақ болсаң да өзіңе тең ақынмын. Бір бауыр сен болсаң табылдардың, бір бауыр мен болам лен ақынның. Шаршап өзім шалдығып келгенімде баладай аяғыма оратылдым. Сондықтан да жыныма тие берме, бәрінде барлығында итеріп кең ақылдым. Шақабай айналайын байқап сөйле, асауына қарамай мен ақындым. Қан десең қан, тер десең тер шығарам, қан мен терім дойынан келе жатырмын. Айқай, ақыл. Түсуге шыққан кезде залға, сынға билейтін бір өнерің бар басыңда. Шашубайдай жорғалап құйрығымен шалқарбай келді міне дәл қасында. Тоқтапаның үстіне отырғандай тоқтамай зіркілдейсің алғашында. Шиқылдайтын болыпты орындығың, шылқылдаған майғалмадау жамбасында. Әзілі әзілімен енді саған айтатын ұсынысым бар расында. Нарық қой әр адамның бойындағы артықшылық бизнеске жалғасуда. Күз келді күріш пісті, осы жақ осылардың әрқайсының күріш бар қам басында. Сен солардан кеусең көр, сарқыт көрсей, көп адамды көмекпен қатып көрсей. Энергияңды құрбосқа шығындамай, осында халық біраз шалқып көрсей. Күшінің аты дермен тартады деген қазақтың мақалында халық көрсей. Айтыстан соң ауылыңа қайтып кетпей, бар күшіңді ендеше сарқып көрсей. Қысқа дейін қарасып шаруалардың диірменін артыңмен тартып берсей. Айқай, ай-ай.
қой. Қазаққа толағайын ерегес қой. Мұхтар айтқан кезде шулайсыңдар ағайын, мұналарың жөн емес қой. Ағанға бір қош келмет, қылыңызға қалқар байды, мұнадан кем емес қой. Неге маған күндері қарайсыңдар, газды тез бермей жатқан мен емес қой. Дегенім жоқ шаба алмайсың, бәреге жұрттан озып бара алмайсың. Бірдеңеге келдің бе ашуланып, ау мұхаллиге тыным таба алмайсың. Давлением отырма көтеріліп, түнеріп көнген бұлттай жоғарылайсың. Мен сенің танымыңды түсінбедім, болған жайды басқаша бағамдайсың. Ауылда болмағасын сұрап ем ғой, қойға барсаң мен үшін барардайсың. Көп ішіп кетеді деп шалқарбайды, бәрін санап отырған сараңдайсың. Әбдіжәміл көгенме барған болсаң, сол кісінің үлгісін неге алмайсың. Қан ағызам дедің бе нағыл дедің, қайдағы жайдағыны хабарлайсың. Мына сенің түріңе қарағанда, мұхтарға не болған деп алаңдайсың. Шынымен тойдан келе жатырсың ба, соғыстан келе жатқан адамдайсың. Айта. Сөздерді көптен білем сен ұқтырған, менде жігіт емесін желіп қуған. Бір жақта үлкендерді сыйлайды деп аппаратың қызық қой беріп тұрған. Бір жақта да сыйлайды үлкендерді, арасын бір жама жас бөліп тұрған. Сенің де түсіндігін қызық екен, осыны да жаңалық көріп тұрған. Қазақта 6 жасар баланы да ауылына қонақ боп еніп тұрған. Алпыстағы ақсақал амандасып, әдейі іздеп барып жолықтырған. Сондықтан сенің тойың салтау емес, бұдан биік болмайды беріп тұлған. Бізде биыл мұнайға 120 жыл, онда да шаралар бар толып тұрған. Көкелерім көбеді арлау айтып, жырдан шашу шашат деп сеніп тұрған. Сен қайда маған алғыс айтпайсың ба, өзінің уәдесінде беріп тұрған. 120 жылдық тойға қарамастан, 80 жылдық тойларыңа келіп тұрған. Ақындар айтысқанда тойда үшті, небір сөздер айтылады майда үшті. Бұл мұхтардың жанында ере берсең, жүре берсең, алға барбап кетеді айла үшті. Әртүрлі шаруаларға жегіп қалар, тек өзіңнің пайдасын ойлап ішке. Қысқа дейін шаруаға көмек қыл деп, тағы да көздеп отыр пайдалы істі. Құрдасау сен айтқандай секең-секең, бостан-босқа құрдасау сен айтқандай секең-секең. Майдың қойда үшті, қалқарбай жырдан шашым жатса, деп ойла пайдалыспен айналысты. Қысқа дейін ренжіме қаламаймын, семейні жағдайларға байланысты. Сөзінде ағындардың асқағын бар, қол соғып құрмет қылып қоштадыңдар. Тоқырауының көкесін білгін келсе, 90-шы жылдарды еске алыңдар. Қалқосса қос түгелдей тарап кесіп, ауылдардың көрдік қой босқанын дәл. Екі қолға бір күрек табамыз де, қалаға көшіп жатты басқа ауылдар. Ал сіздер осы жерде отырыпа, қалаға далаға да қашпадыңдар. Қара жерде әйгеріп шаңын қағып, бірдәнді де далаға шашпадыңдар. Ақыры арасы мол елге айналдың, кедергі жасай алмай тосқауылдар. Асып түліп нарығын өзің бейлеп, бағаға ақпал ете бастадыңдар.
өзбектерден келетін өнімдерді екі есеге азайтып тастадыңдар. Ағайын дәлсіздердей мұнай газсыз арасы тасып жатқан басқа кім бар? Халықтың айтыс болса аңсағаны, көрейін өлең бастап алсаналы. Кейбір аудандардың адамдары шетелге таңдай бағып тамсаналы. Тойы болса шетелден ән шалдырып, жарнамалап жаңанға жар салады. Мен өзім Жалағашқа ризамын, әр тойын айтыспенен қарсалады. Абырап ұрыс емес өзіміздің жүрісін Ермановқа қол соғады. Дима Билан дегенге қарағанда Мұхтар Нияз әдемі ән салады. Шакираның түк емес әнмен биі Шалқарбайда бейнеуден шаршамады. Басқаға басқадырмай бізді алдырған бұл жақта ағаларым бар саналы. Ағайым бұдан асқан бақыт бар ма, өз жерінде қазақтың жан сабағы. Біздің ел гүлденеді қазақтардың Жалағаштан өнеге алса бәрі. Айтыста ақ құрдасым бүгін сенің, Шалқарбай болып қалды жұбың сенің. Бұрында кездескенде ауырам деп бір пакет дәрі қалап жүруші едің. Анекдот тыңдап жатқан адамдай боп көзіңмен көзің жатып күлуші едің. Ұйқыдан атып тұрып, ұйықтап жатып орныңнан атып тұрып, жынды адамдай дуалды ұрушы едің. Сол сырқаттың аяғы немен бітті, сұрайын деп жүр едім сырын соның. Білмеймін сорымсың ба, бағымсың ба, білмеймін қабитсің ба, қамырсың ба. Отандық дәрігерлерден опа таппай, талай рет кетіп ет салың суға. Нервіне болып кеттің содан кейін, табелімде шипасы табылсын ба. Басыңды да ұзиға бес сүрттің, жолығып байқыл дейтін ағылшынға. Айтыста сылтауратып он бар мен, Бішкектегі бірақ жаңылсынға. Өзіңді айтыс сайын алушы едің, дәрігерлер қауымын ауырсынға. Соңғы кезде әңгіме өзгеріпті, әлі дәрі дәрмекке зәрусің ба? Дәрігерлер жайында жағашпайсың, түп айтпай талай құрдас тәуірсің ба? Арқылмайтын сияқты тұяқ күшім, Шакир ақсап билемесең ұяттысың. Газды бермей жатқан деп мен емес деп сөйлейсің, зиялысың, зияттысың. Қарасуға түстің ғой қайран құрдас. Сөзіңнің айдамын деп тұрақтысың. Мынадай күшіңменен көп күшінсең, газда беріп қалар сияқтысың айта. Жиналып Жалағашқа төбел қасқа, сөздерді екеуміздей өрен жасқа. Ауырып тұрамыз ғой арасында, келмесек те жүгендей кемел жасқа. Алланың сынағы деп қабылдадым, соқ кеткен түгі жоқ кемем тасқа. Өзіңді диетаға отырам деп майстер жібердің дереу қасқа. Сендей сөздің ұстасын мен көрмедім, балған басқа жақта жүр, шеген басқа. Шүкір-шүкір тәуірмін соңғы кезде, денсаулығым жақсы ғой соңғы кезде, шіренсем кіріп жатыр жебем тасқа. Шүкір-шүкір тәуірмін бұл айтыста, бас ауруым жоқ менің сенен басқа. Айқай ақыл, әңгіме денсаулыққа тірелгесін, жөн айтытамыз айтпаймыз біреугесін. Сенің де денсаулығың сұрайыншы, мұнадай тұлғаңменен кім еңдесін? Қанымда қандым көптеп жүруші едің, қант деген оңай емес білем досым. Тәтті ұйқы, тәтті күлкі, тәтті тамақ, тәттілердің бастайсың кілең көшін.
Аңым ашса өзіме ұқсамайын деп жейтінің сілекерсі кірем досым. Тойдылман ойын сауық, ардылды ұтып. Кірем нәбі жүрердің жүрері досы, жерілерің жүрері досым. Ден саулық аманап қой байқа құрдас, жағдай тығырыққа тірелмесін. Кіл тәттіден тұратын кайф өмірің, сақырыңды көтеріп жібермесін айқай ақы. Деген әйгілі бәйгаланы суын көгіліп сулығын шайналады. 80 жылдық тойында ауданымның айтқан жақсы қаншама қаймананы. Бұқ кешегі бұқарбайларды айтпағанда бұл жерді қай тұлғалар жайламады. Шүргеніп пен кешегі қабылыптың халықтың жайы болған ойлағаны. Мардан менен зорданның ауылы бұл бағасын бер алмаған сай заманы. Шәменіп пен кешегі еспаныптың еңбекпен шырқалып едім майдан әні. Өз басым әлі күнге сағынамын аяғып мәліп дейтін жайлағаны. Жарқылдаған жақсылай сармалай алдымнан шығатындай жайлап әлі. Ақбаянның авторы Әбдімәлік сыздақтай бұл таланттар қайда әні. Жалағашты айтқанда осы адамдар еске түсет қазынан бай бағалы. Үнсіз ғана жалғаннан өте шықты, ешкімнің де тұнығын лайламады. Өмірдің заңы деген осындай ғой, зерттеп қарасаң да қайдан аны. Жақсы адамдар көп байлық жинамайды, өздері сол байлыққа айналады айқай ақы. Үлкейдік лупаменен қарағандай, ана көз ана мұрын ана маңдай. Өзіңнен басқа ешкімге жараспайды. Бөлек болмыс бұтымын дарағандай. Шалқарбаймен айтысам күй кешесім, қапияда қабаған итталағандай. Қатты айтсам айналайын іренжіме, өзіңе ойым жоқ қой жаман ойбай. Халыққа қызық болсын дегенім қой, айқасыз қызушы еді аламанғай. Уақытта біраз жерге барып қалды, ештеңе сезілмей ме саған ондай. Сөз соңында өзіңді құшақтайын, ойыңда өнерің бар бағалардай. Шайқатылып ортада жүре берші шаңырақты тиейтін қаранардай. Араздықтың адымы қысқа деген, сән нәрсеге көңіліміз жараланбай. Сен екеуміз өмірлік дос болайық, семсер семсер берген бабалардай айқай ақы. Жырдан ескен самалсыз ғой, алаштың тағдырына алаңсыз ғой. Алып жатқан адамын құтты болсын деп ойлама Шалқарбай хабарсыз ғой. Қызылорданың құрметті азаматы, өлең сөзге машыққан мамансыз ғой. Ал алашты қаратқан аузына баяғыдан өнерге адалсыз ғой. Тек қана Қызылорда қаласы емес, бар қазақ құрметтейтін адамсыз ғой. Таубайлы бүгілеген талаптарын, таусалман өнерпаздың санап бәрін. Жалағаш алдалаштан ағын жиды, жасы бар үлкені бар талап бәрін. Тойларын тойғаласып дәл бүгінгі басыңа бақыт берсін жаратқаным. Айтыстың ақтаңгері Мұхтар балаң жайнатқан өлең жырдың абат бағын. Қоқтаносың елігінің септігі көп, туған елмен арайлы әрақтағын. Киелі топырақ қой бұл жалағаш, қадайтқан қырандардың қанаттарын. Туғыса да біледі таланттарды, қадірлейді біледі таланттарын. Мұхтар арлан десе арлан шығар, Шалқарбай тарлан десе тарлан шығар. Алыстан алты жасар бала келсе, ағайын аңқылдаумен алдан шығар. Бізді көпке көтердің рахмет, басқаға мұндай құрмет арман шығар. Айтысты аяқтайып осынменен, мейірі ағайынның қанған шығар. Бәрінде аман есен жүріңіздер, әлі де сырласатын таңбар шығар.
Бүгін таңда келіп ем бұл ауылға, әлі де бұйыратын дәмбер шығар. Шұбатын көп ішімен жалағаштың шығатын кезі келіп қалған шығар. Ақшама ойласаңда маған айла, жәмен ойда жоқ пенде арам ойда. Ерлердің жазылмаған заңы бар ғой, шекіскен соң бекісіп тарамай ма? Шын достар арға тиер сөздер айтып, бір-бірінің жүрегін жаралай ма? Мұқа досым аман бол көріскенше, өлеңнің тереңіне дара бойла. Құшақтап тарқасам деп әуре болма, онсыза жүреміз ғой адал ойда. Мен сенің құшағыңа сыймаймын ғой, қол алыса салсақ та жарамай ма? Қара ұстау емес қой тазға міндет, алдарында кетті қой азда міндет. Ертең ел еске алады осы айтысты, ақындарды бауырым әлжәнім деп. Жүрилер де еске алар қоз айтысты, қияғымға қойылды азбалым деп. Мен де еске ап отырармын қоз айтысты, бағым жанып бәрінен озғамын деп. Сен де еске ап отырарсың қоз айтысты, чүт-чүт басшылдала жазадым деп. Іше салып шығар ма шұбатыңды? Біз көрдік шалқарбайдай сұрапылды. Армаяның шұбаты іште тұрса, нардай қыл арттырады қуатымды. Қан жағып тер шығарып жоныңыздан, келдіңіз оңымыздан, солымыздан. Сен менің құшағыма сыймайсың, сыймайсың деп, құрғып-құрғып қойған байқадық торыңыздан. Өзімде құшақтағым кеп тұрғаны шамал еді, жығылмайын деген қой жолымыздан. Жарайды онда ұстасам ұстайынша, түйек айудың табанындай қолымыздан айқай ақылы. Қарбайыз басарып атырау қалай екен. Қарбайыз басарып дүрдер елі ұлтайыз. Еже, 19-шы, 20-шы қазан күндері Қазақстан ұлттық арнасынан үлігін алматтық пен отбасылар айсы көрсетілді. Соның үшінде бәріміздің айызымызды қандай.